Адамның мәңгі жасауы мүмкін емес, есімінің мәңгі жасауы мұрат деген Әлішер Науаи ғұламаның сөзі бар. Сырымдатып бастаған көтеріліске белсене қатынасқан тарихи тұлға Бөдене Байтілеуұлы есімі де батыс аймағы тарихымен бірге жасасып келеді. Жеті баулы Беріштің Себек атасынан тарайтын батыр Ресей империясының қара халыққа көрсеткен озбырлығына қарсы Сырым батыр қарсылық танытқанында оның жанындағы Саржала Жанбайұлы, Қабылды мен Қара Итемген ұлдары, Тайман Бегалы ұлы, Өтеміс Құлмалы ұлы сияқты ержектілер іріктеліп шығып, 500 жасақ құрғанда ол да сол жерден табылған. Нұралыны тақтан тайдырып, Ералы дүниеден өтіп, Есім хан өлтірілген тұста билік айтып беделі үстем болған Бөдене халық кеңесі құрамына сайланады. Мұрат Мөңкелі әуелден Беріш ағасы Себек еді, айналып қыдырғанған көбек еді, аунатып Ақкиізге хан қойыпты, байұлы бір жиында Бөденені деп жырлауы осы кезеңмен тұспа-тұс келеді. Жалпы қазіргі мынау өркендеген заманымызға осындай дәрежеге жетуімізге елдің тұлғалары, азаматтары солардың арқасында жеттік деп айта аламыз. Әрбір елдің өзінің тарихы бар, әрбір елдің өзінің көрнекті адамдары бар, ақсақалдары бар, даналары бар, билері бар. Солар елдің ұлттық дәстүрін сақтап, қазақы, мұсылмандық халқымыздың салт дәстүріміздің ілгергі дамуына үлкен үлес қосты. Елдің арасында атақ даңқы сөзімен, ісімен жайылып жүрген азаматтар жетерлік. Солардың бірі Бөдене Байтілеуұлы. Бұл ерте заманда өмір сүрген, халқына қызмет еткен адамның біреуі. Ол халыққа сыйлы болғандықтан халық кеңесінің мүшесі болды. Халық кеңесінде 13 мүше болған. Оны жұрт халық кеңесінің мүшесін хан деп есептеген. Қан кеңесі, былайша айтқанда қан кеңесі болған. Ол халық кеңесінің мүшесі болды. Мүшесі болған кезде жаңағы Бөдене елді аралап халықпен жақсы танысқан. Сол кезде елді аралағанда бір қонақтаған болған жері, жаңа аралаған жері қазір Бөдене деп аталады. Осы біздің ауданда сондай жер бар. Сырым қиуа бойына қарай бас сауғалаған сәтте Бөденені қолға түсіруді ойластырған арам ниеттілер інісі Көбектің жылқы табынына барымташылық жасап, олардың артына түскен батырды казак орыстардан құралған көп әскер қоршауға алып, абайсызда қылышпен кескілеп тастайды. Батырдың сүйегін алып кеткісі келіп, жау ортасына батылдана кірген Қалдыбай деген інісі денеге жармасқанда бір қолы үзіліп түсіп, қолында қалады. Жаудан батыр денесін ала алмаған соң, Бөдененің бір қолы ғана жерленген екен. Бұл 1799 жыл еді. Батыр 54 жасында қайтыс болады. Бөденеден Әтембек пен Жұмай, Әтембектен Батырбек, Сәуірбек, Батырбектен Бегалы би туған. Бегалың өзі жалғыз туған. Бөдененің Батырбектің жалғыз ұлы. Батырбектің жолдасы анамыз құрсақ ұстамаған. Соның құрсақ ұстамағаннан кейін неге сарайшыққа қыз әулиеге түнеймін деп кеткен. Сол кезде біздің атамыз, Батырбек атамыз ашуланғанда басын бар деп жіберген. Ашу басқаннан кейін шабармандағы тамақ бәрін сал, малын сал да еңген қуып жет деген. Сол кезде анамыз қыз әулиеге түнеп аян берген дейді. Көп берейін бе, көп отыра бүру берейін бе? Бүру бер деген де Бегалы атамыз туған. Бегалы атамыздың өзінің ұрпағы көп. Енді өзі көп әйел алған, сондай бай, би, батыр болған. Чекеден бастап, Оралдан бастап, Новоград, Приморье, теңіз жағалау, құмна, нарыңдарын бәрін сояқты билеген адам. Бегалы деген осы мына Беріш руының тайпасының биі болған адам. Бегалмен жаңағы теңіз жағалауының округінің әкімі Нақаш правитель мен өте жақын болған, аралас болған және құдандалы адамдар, екеуі бір-біріменен аралас дос. Осындай аралас адамдар болған.
жалпы Мақаш правительменен жаңағы аралас құралыс деп айттық қой. Ол Мақаш правительдің Әтембек жаңағы сол жағында отырса, Бегалы оң жағында отырған. Осындай билікті сөйлегенде бір-бірімен кезектесіп айтады. Бір-бірінің жолын тосып отырады. Және бір-бірін қоштап, оны әр уақытта қолдап отырған. Бегалы отауызды орақ тілді шешендігімен дараланған би. Ел аузында Бегалы туралы көптеген әңгімелер сақталып қалған. Олардың қай-қайсысын алып қарасаңыз да, бидің сөз тапқыштығына таңғаласын. Дәулетің бөденеден айдатылған, тұсына жүздеп құлын байлатылған. Сарығымыз тасқан судай сапырулы, саны жоқ самаурынның қайнатылған. Қазақтан үй тәрбиең озған еді, жұмақтың сарайындай жайнатылған. Түскенде басқа тарлық сөйлейтұғын, халықтың бұлбұлысын сайрайтұғын. Алдыңда дұшпан шыдап тұралмайды, секілді нар бурадай айбатыңнан. Беріштен басқа қазақ теңдік алмайды, ішінде жалғыз сенің қайратыңнан. Ертеде біздерде жаңағы кеңес үкіметі орнағаннан кейін бұрынғы байлар, билерді орынсыз жамандадық. Өте дұрыс сұмыт. Олардың халыққа істеген қызметін дұрыс көрсете алмадық. Мысалы, Бегалылар кезінде жаңа халыққа өте қамқорлық жасаған адамның біреуі. Жарларды қараған, жарларға үнемі қамқорлық жасап, қарап, соларға көңіл бөліп отырған. Бірде біреудің түйесін, бір жарлының біреу әлімжеттік жасап, тартып алған екен, соны білген Бегалы шақырып алып, ана тартып алған кісіні, одан бір түйенің орнына 3 түйе қылып, жәбірленушіге кері қайтарып берген. Бегалының өзі алқар-жұлқар, айтқанын орындайтын, қолынан келетін, кейде оның негізінде жұрт сол кезде батыр санаған. Себебі ешкімнен де қорықпаған, қазақ орыстармен де шайқасқан, солармен де сөз таластырып, солардың өзінің ойын жүзеге асырған азамат, сол кездегі ардақты азаматтың біреуі. Тарихта Беріштің керігі Бегалы деген ат еншілеген Бегалы би Бөкейліктің Гурьев династиясы бойынша депутат болып сайланған. 1855 жылы округ бойынша жер өлшеуі жүргізілген кезде қазақтардың жерін кеңейту үшін Шала деген азаматтың мәйітін шекараға көшіріп, комиссияға бұлтартпас дәлел ретінде пайдаланып, өзінің айналасындағы елдің жерін кеңейтіп алған көрінеді. Шындықты жақтай жүріп, қара халықтың мүддесін қорғауы арасында қараның қаны деген мадақтауға ие болған. Бегал совет үкіметі орнаған тұста өзінің барлық байлығын кеңес үкіметіне, колхозға тапсырған адам. Шын өзінің қазіргі заманның өзгерісін, сол кездегі заманның өзгерісін біліп, халыққа қызмет етуге кедей шаруалардың үкіметі орнағанын біліп, өзі сондай даналық өзінің ой пікірімен сондай жүзеге асырған өзінің ойын. Ол өте ардақты адамның біреуі. Одан тұқымдар тарады, қазір енді оның тұқымдары, ұрпақтарының барлығы осы Есболда, Махамбетте, Атырауда, жан-жақта өмір сүріп жатыр. Біздер енді кейінгі солардан өтіп кеткен өмірлеріне, рухына шын ниетімізбенен ниетімізді білдіреміз. Олардың ұрпақтарының аман болуын қалаймыз. Олар Бегал сияқты адамдар тарихтан қалмауға тиісті. Бұрынғы тарихта болса, қазіргі заманның тарихында болашақ жастар олардың өмірінен, тарихынан өнеге алуға тиісті, сыйлауға тиісті, қадірлеуге тиісті. Енді оларды шында қазіргі заманымыз, елбасымыз айтқандай рухани жаңғыру. Өткенсіз жаңа өмір жоқ. Өткенін білмеген адам болашағын білмейді. Олай болса, сол Бегалының тұқымдарын көтеру. Олардың тіпті мүмкін болса, ескерткіштерін белгілі жерлерде орнату қажет деп ойлаймын. Бегалының 7 әйелінен Сапар, Байырқа, Бердалы, Сыралы, Дәрәлі, Отар, Өтеш деген ұлдар өрбіген.
Олардың қай-қайсыда сөз білетін азаматтар болған деседі. Төртлік малайдаған ауқатты ұлдары Сыралы мен Отар қазіргі Исатай ауданы территориясында Каспий теңізі жағалауында мал қыстақтарын салғызған. Индер және Исатай аудандарында Сыралы, Тінәлі, Отар деген жер аттары көптеп кездеседі. Ауданның белді бір ауылы Бөдене баба есімімен аталуы бүгінгі ұрпақтар үшін үлкен мақтаныш сезімін тудырады. Бетеге кетсе жер қалар, бектер кетсе ел қалар деген сөз осындайда айтылса керек. Біз енді Бегілі атамыздың белгісі мына Сыралы шағылында, Тума деген жері Сыралы шағылында сонда жерленген. Қасында әкесі Батырбек. Батырбек дегенде үлкен бай адам болған Батырбек. Біздің Бегілі атамыз, аналарымыз сол жақта жерленген деп айтады. Биліктегі осы үкімет қарағанда аталарымыздың малдарын комиссияға жасап 3 совхоз көтерген. Құлагин, Зөлен, Өлік соны таратып берген. Сол кезде есту бойынша, әжеміздің есту бойынша үлкен кемпіріміз болды. Мына НКВД келгенде таңертең ерте басталды, өмірде ірі қараны бітірген дейді ғой. Қойдың саны жоқ дейді. Сол үкімет жерде ада ғой. Соны 3 совхоз көтерген. Бөден атамыздың мекені мына Индер ауданы, Махамбет ауданы жерлері сол жақта. Сол жақта мекен деген 3-ші ауылдың аты Бөден аты, біздің атамыздың аты. Сол кезде бір естіген мына Индер жақта Қаратау деген жер бар. Сол Қаратаудың бойында сайда су толғанда, суға мал толып келіп, жылқы толып келіп, ана су ішеді екен. Сол кезде су қызылған болып жатады. Мынау не десе, Бөденнің жылқылары туып жатыр деген. Сонда көп болған малдар Бөден мекендегі сол кезде біздің орыс саясаттарымен, жайықтың суын таласымен, сонымен орыс казактармен соғысқан деп естіппін. Сол кезде қайтыс болған деп естіппін. Бөденнің бір жағында Әтімбек баласы. Әтімбектің есту бойынша, осы 11-ші ауылында жерленген, 76 жасында атқан жауға шапқан дейтін бар. Бөден атамыздың енді істеген жақсылықтары көп. Халық коммунистке сол 60-ға жетпей 56 жасында қайтыс болған деп естідім. Индер ауданы 13-те жерленген. Соған біздер енді атамыздың басына түнек салып, 2004-те бастап милы тағы сол түнек салып, соған енді ас береміз деп жатық атамызға. Ұрпақтар жалғасын, біз енді шөпшектен кеттік қой, сондықтан біздер жиналып, бәріміз сол ағайындар жинап, сол жаққа бір ас береміз деген ойымыз болып жатыр. Рухы мықты, өресі биік, өрісі кең Бөдене ұрпақтарының дәуірі осылайша жалғасып бара жатыр.